Бүгін мұсылмандардың ең ұлық мейрамдарының бірі ораза айт мерекесі. Бұл күні Алланың разылығы үшін бір ай бойы ауыз бекітіп, оразаның шарттарын орындаған жандар ауыздарын ашады. Айт мерекесі таңертең барша мұсылмандар мешітке жиналып, айт намазын оқып, одан соң бір-бірін мерекемен құттықтаудан басталады. Ал ораза айт мерекесі ол ауыз ашу мерекесі. Оны арабша Айдул Фитр дейді. Айдул Фитр, яғни ауыз ашар мерекесі, ауыз ашар мейрамы деген сөз. Міне, біз сол күні қуанамыз. Аллаға шүкір, мынау 30 күн, 29 күн оразамызды, бір ай оразамызды иманмен, тақуалықпен, аман есен, денсаулықпен, бірлікпен, ынтымақпен өткіздік. Алланың осы рахымына, кеңшілігіне мыңда бір шүкір деп барлығымыз қуанамыз. Себебі бұл айды оразамен, сабырмен өткізудің өзі үлкен бақыт. Бұл күн әрбір мұсылманның шаңырағында шелпек, бауырсақ пісіріліп, әр үйде әдеттегіден сәні де, салтанаты да ерекше, мерекелік дастархан жайылып, қонақтар шақырылады. Сонымен қатар, жағдайы төмен адамдарға жәрдем көрсетіліп, олар да мейрамнан тыс қалдырылмайды. Өйткені Рамазан береке мен бірлік, кешірім мен қайырымдылықтың айы болса, ораза айт адамдардың жан дүниесін қуанышқа бөлейтін ұлық мереке болып саналады. Айт намазы бұл ең үлкен құлшылықтардың бірі. Ораза айт мерекесіне, ораза айт намазына біз мешітке толығымен бой дәретімізді алып, иісуымызды себініп, бүкіл әдемі киімдерімізді, жаңа киімдерімізді, сәнді киімдерімізді киіп, осылай мерекені, Алла Тағаланың осындай бізге мейрам қып берген күнін білдіріп, және өзіміз сезініп келуіміз керек. Ендеше, қасиетті Рамазан айынан кейін келген ұлық мереке, ораза айт баршамызға құтты болсын. Еліміз бейбітшілік пен татулықтың құшағында өсіп өркендеп, ислам діні қанатын кеңге жая берсін.